Ал арыстағы жарылыстан соң Жамбыл облысында поездар тоқтатылды. Соның салдарынан жүздеген жолаушы жолдарынан қалып теміржол вокзалында отыр. Нөмірі 17-ші Бішкек-Мәскеу және нөмірі 252-ші Самарқанд-Нұрлы жол бағыттарындағы поездар кейінге қалдырылған. Ал мамандар Көкшетау-Қызылорда бағытында қатынайтын поезда алғашында бір сағаттай кешігеді деген екен. Ақыры сәт санап күткен жұрттың сабыры сетінеп шушыға бастаған. Қазір белгілі болғандай поезд Таразға тоқтап жолаушылардың барлығы автобустармен алдымен Түркістанға сосын Қызылордаға жөнелтілетін болыпты.